Бүгін түсте Міржақып Оян Қазақ фильмі прокаттан алып тасталды деген хабар жетті. Кейбіреулер тіпті бұл фильм кинотеатрлардан кенеттен алып тасталғанын айтып жатты. Фильм идеологиясы әлдекімдерге жақпай қалған деген сыңайда болжамдар шыға бастады. Алайда фильм режиссері Мұрат Ешан Фейсбугінде фильм тура 2 апта жүргенін, одан кейін көрермен сұрауымен тағы 4-ші қазанға дейін ұзартылғанын айтып түсіндірді. Желіде көп талқылана бастағаннан кейін артынша Қазақстан телерадио корпорациясы аудитория сұранысына байланысты Міржақып Оян Қазақ фильмінің кинотеатрлардағы көрсетілім мерзімін тағы бір аптаға ұзартқаны белгілі болды. Фильм келісімшартқа байланысты 21 қыркүйектен бастап еліміздің барлық қаласында үлкен экрандардан 15 күн бойы көрсетіліпті. Айта кетсек, фильм толықтай мемлекеттік тапсырыспен түсірілген 6 сериялы телехикаядан дайындалған. Тарихи фильм Алаш Орда үкіметі мен Қазақстанның ұлттық азаттық қозғалысының көшбасшыларының бірі ақын, жазушы Міржақып Дулатұлының өміріндегі маңызды 1909